Бүгін Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінде талапкерлерді қабылдау комиссиясы өз жұмысын бастады. Мұнда талапкерлер университеттегі 16 факультет туралы білім беру бағдарламалары туралы ақпаратты алады. Қабылдау комиссиясы Қазұу қалашығындағы керемет студенттерге қызмет көрсету орталығында орналасқан. Жұмыс күндері сағат 9:00-ден 18:00-ге дейін жұмыс істейді. Қабылдау комиссиясының жалпы екі бөліктен бөлетін ол университеттен кейінгі магистратура мен докторантура және университетке дейінгі мектеп бітіруші оқушыларға арналған бакалавриатқа қабылдау екі зонаға бөлінген. Барлық қатысушылар жалпы әр факультет бойынша оқылатын оқу бағдарламаларын бойынша, бөлінген гранттар бойынша, шектік балдар бойынша ең бастысы консультациялар жүргізіледі. Енді 16 мамыр мен 5 шілде аралығында қазір ұлттық бірыңғай тестілеу жүріп жатыр. Солған келген балалар жалпы осы қабылдау комиссиясына келіп өздерінің сұрақтары бойынша жауап ала алады. Сонымен қатар жаңағы бөлінетін жатақхана, қалай тапсырылады, қандай балдар, кім боламыз деген, болашақта біз кім боламыз, мысалға біз мамандық таңдасақ, сол бойынша барлық консультациялар жүргізіледі.